2026 жылғы 23 наурыз күні анасының хабарламасы бойынша жазатайым оқиға салдарынан 2018 жылы туған бүлдіршін Тұрсынбек Жаннұр Келес өзеніне ағып кеткен. Оқиға туралы хабар түскен сәттен бастап құтқару бөлімшелері, полиция қызметкерлері, жергілікті атқарушы органдар мен еріктілер жұмылдырылып, ауқымды іздестіру құтқару жұмыстары ұйымдастырылды. Іздестіру барысында өзен арнасы мен жағалау аумақтары бірнеше рет тексеріліп, жүзу құралдары, арнайы техника және ұшқышсыз ұшу аппараттары қолданылды. Жұмыстар тәулік бойы жүргізіліп, су ағысының ерекшеліктері мен ауа райы жағдайлары ескерілді. Келіп түскен әрбір ақпарат мұқият тексеріліп, болжамды учаскелер қайта қаралды. Өкінішке қарай, жүргізілген кешенді іздестіру шараларына және барлық күш пен құралдардың жұмылдырылуына қарамастан нәтиже оңтайлы болмады. Мамандардың қорытындысы мен қауіпсіздік талаптарын ескере отырып, іздестіру құтқару жұмыстары 2026 жылғы 23 сәуірден ресми түрде аяқталды. Қолданыстағы тәртіпке сәйкес, егер іздестіру құтқару жұмыстары бір ай ішінде оң нәтиже бермесе, судағы жазатайым оқиға қылмыстық іске қайта сараланып, тергелу ретімен құқық қорғау органдарына әрі қарай процессуалдық шешім қабылдау үшін беріледі. Аталған шешім барлық мүмкін болатын іздестіру шаралары толық жүргізілгеннен кейін қабылданды. Құтқарушылар тарапынан барлық қажетті шаралар қабылданып, қолда бар күштер мен техникалық мүмкіндіктер толық пайдаланылды. Осы қайғылы жағдайға байланысты баланың туған туыстары мен жақындарына қайғырып көңіл айтамыз. Іздестіру жұмыстарына қолдау көрсеткен барлық азаматтарға, еріктілерге және ұйым өкілдеріне алғыс білдіреміз. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінен, блогерлерден және әлеуметтік желі қолданушыларынан тек ресми ақпаратқа сүйеніп, расталмаған мәліметтер мен негізсіз болжамдарды таратпауды сұраймыз. Мұндай жағдайларда шындыққа жанаспайтын ақпарат тарату жақындарының жан жарасын одан әрі ауырлататынын еске саламыз. Төтенше жағдайлар департаменті азаматтарды су айдындарында қауіпсіздік талаптарын қатаң сақтауға және балаларды ересектердің қарауынсыз қалдырмауға шақырады.